Жалпы Қазақстан бойынша Асыл Мирас аутизм орталығы 12 қалада 13 орталық өз қызметін атқарып келеді. Қазіргі таңға дейін 16 мың балаға дәріс берген. Соның арқасында үлкен нәтижелерге жетіп жатырмыз. Және де біздің орталыққа келіп, алғашқы папа, мама деген секілді алғашқы сөздерді де айтып, ата-ананың үлкен қуаныштарына бөленген сәттер де аз болған жоқ. Мен әлде қуанамын, мен мақтанамын осындай Болат Өтемұратов қорында жұмыс жасағаныма. Үш жарым жасында біз диагнозын байқадық. Сол диагноздан кейін мен 2021 жылы ПМПК арқылы осы Асыл Мирас орталығына келдім. Келген кезде бізде мен баламда мүлде қоршаған ортаға қара деген оның ешқандай реакциясы болған жоқ. Үймен қарым-қатынасқа түспейтін балалармен өзімен оқшауланып, өзінің бір жеке әлемінде болды. Осы Асыл Мирасқа үш айдың көлемінде мен баламды Динара деген дефектолога айналысты, қазірде де бар ол маман. Мен баламды 70%-ға өзгертіп берді. Осындай бізге қуаныш сыйлап, осындай результаттарға қол жеткізіп жатқанымызға осы орталықтың барлық мамандарына рахмет айтар едім. Бұл жақтың мамандары, Асыл Мирастың именно мамандары, басқа мамандармен салыстыруға келмейді. У меня двое детей с аутизмом, Богдан, Ярослав. В Асыл Мирас мы ходим 3 месяца. За это время заметно улучшилось поведение. У Богдана появилась речь и понимание. Научился читать цифры, стал самостоятельно одеваться. Ярослав стал интересоваться игрушками. Всегда есть результаты. Дети всегда с радостью сюда идут. До центра не было вообще понимания, речи не было. Вообще не играли между собой. Ничем не интересовались, на имя не отвлекались. Сейчас прям результаты есть. Бірден осы жаққа келген кезде бала өзі түсіп, бірден жүгіріп кетеді осы жаққа қарай. Үйренісу деп ойлаймын оның барлығы. Жалпы айтқанда сол 1,5-2 айдан кейін балада өзгерістер байқалды. Енді сол осы кісілердің үйреткені арқылы балам жетті нәтижеге. Мысалы қасықпен тамақ жеу, балам мысалы вообще алаңсыз қолмен былай жейтін үстіне жағып деген сияқты, қол жуу керек екен, тіс жуу керек екен, түнде киім ауыстырып жату, бәрін мысалы осы кісілердің айтуынан үйге бар. Енді бұл кісілер айтпай, мен үйреткен үйде де енді өзім де бұл кісілердің алдында үйреттім ғой, бірақ менің айтқанымды балам қабылдамады. Бұл орталықтың жақсы бір жері, бұл орталықтарда, мысалға біз басқа орталықтарға барған уақытта 80 мыңдап, 160 мыңдап төлесек, бұл орталықтың ең жақсы жері, бұл жерде барлық көмектер тегін беріледі. Психологиялық сізге де көмек берілсе де, ол да тегін. Қарым-қатынас тегін, балаға тегін берілетін дүние, және де балаға жақсы жеткізілетін, барлығы қамтылған бала үшін, ерекше бала үшін барлық деңгейде қамтылған орталық. Осы орталыққа келгеннен бастап, бала нөлден қазір коммуникацияға түсу деңгейіне қарай жетті деп айта аламын. Нөл дегеніміз атына да қарамайтын, сөздік қоры нөл болатын, онер бір және рас сұрақ белгісімен болған. Қызым қазір шүкір сөйлеседі, түсінеді, кейбір тұрмыстық деңгейдегі сөздерді, диалогтарға түседі. Өте қуаныштымын. Болат Өтемұратов қорына алғысым шексіз. Және де болашақта бұл қор өз қолдауын табады деген үміттемін. Қайсар, қалай жағдайың? Жақсы. Жақсы? Сен кіммен келдің? Әжеммен. Әжеммен? Жарайды. Сен немен келдің? Атамен. Атамен? Ата сен автобуспен алып келді ма, әлде машинамен алып келді ма? Машинамен келдім. Рамазанмен автобуспен барамын. Иә. Рамазан болып келген жоқ, иә? Мама қайда? Үйде. Мама үйде.